бактериялар өздерінен токсиндер бөледі. Солай организмде сепсис дамиды. Сепсистің нәтижесінде қантамыр қабырғалары зақымдалып, қантамыр ішіндегі қан тіндерге өтеді. Солай теріде көптеген дақтардың пайда болуына алып келеді. Сонымен бірге бұл токсиндер қанның құрамындағы оттегін жағып жібереді. Солай өкпеге және бүйрекке оттегінің келуі нашарлап, олардың жетіспеушілігіне алып келуі мүмкін. Организмде оттегінің жетіспеушілігі кейбір тіндердің өлуіне алып келеді. Мысалға алатын болсақ, аяқ-қолда оттегінің жетіспеушілігі осындағы тіндердің өлуіне алып келіп, аяқ-қол ампутациясын жоғарлатуы мүмкін. Ал егер бұл токсиндер мидың тіндерін зақымдайтын болса, онда памяттің жоғалуына алып келеді. Егер науқастан менингиттің симптомдарын көретін болсақ, онда бірден науқасты ауруханаға жеткізуіміз керек.